Құрметті әріптестер, мен қазір сіздерге қалай PLC Ultima монетада покупка жасауды көрсетейін деп отырмын. Мысалы, жаңа өзіңіз Ultima Farmға бардыңыз, обновить деген кнопканы басқаннан кейін сізге выбор, мына үш монета тұрады. Енді үш монета деппін ғой, жаңағы үш платежный система: PLC Ultima, одан кейін жаңағы кэш, сосын PLC тұрады. Именно PLC Ultimаны таңдайсыздар, покупка деген кнопканы басасыздар, сосын сіздерге мынандай цифра шығады, тура осылай. Осыны копировать етіп аласыздар да, тағы бір рет копировать ете салайын. Осы или отправьте точную сумму дейді. Міне, мынаны копировать етіп аламыз. Копировать. Coinsbit биржадан, мысалы, менде енді мен топтап жан жақтан жинап қойдым. Биржадан келген ақшаның комиссиясы ұсталынбайды негізі ше. Сондықтан егер кошелегіңізда или болмаса фермада артылып қалған ақшаларыңыз болса, мына депозит деген кнопканы басып, ол жақтан мына адреске шығарып аласыздар. Ол жақтан выводына қойып, мынау адреске шығарып аласыздар. Мен дәл қазір жаңағы вывод деген кнопканы басайын деп отырмын. Вывод деген кнопканы басамын да, жаңағы мына сумманы қойып аламын, PLC Ultimаның суммасын. Содан кейін аламын да, адресті қоямын. Сумманы қойып алдым, 937. Енді адрес мынау адрес, астындағы тұрған адрес. Осы адреске қойып аласыздар. Копировать дейміз да, Coinbit'тің выводына қоямыз. Сонда бізге ақша 0,0 болып келеді. Ешқандай ақша ұстамайды. Міне, ты получишь деп тұр. 0.211937. 0.211937. Вывод деп кнопканы басып, ары қарай жаңағы почталарыңызға келген жаңағы код келеді ғой почтаға, соны жаза бересіздер. Осылай сіз ақшаларыңызды шығарып аласыздар. Мынау астындағы енді двухфакторный аутентификация, менде почтада аутентификатор тұр, сондықтан солай тұр да, сіздерде тек қана почта тұрады. Почтаға кіресіздер де, шығара бересіздер. Gmail.com почта входящий келеді, жазасыздар gmail.com деп. Ойбай, gmail.com деп. Gmail.com деп жазасыздар да, осылай шығара бересіздер. Осылай сіз өздеріңізге мынау еще биржадағы монета басқа немен салыстырғанда, мысалы, TRC ұзақ түспей тұрып алса, PLC Ultimадағы монета моментально түседі. Сондықтан ақшаларыңызды кошелектан да, фермадан да шығармаңыздар, себебі ұзақ жүреді ол, ұзақ. Ал почта неден, биржадан тез келеді. Именно кодты қойып, осылай шығарып аласыздар. Қазіргі таңда осылай жұмыс жасай беруге болады. Енді TRC-да пока выводта, ой, дұрыс па? Қайтадан керек. 263 дұрыс емес, конечно. 536, 785. Мына жерге код қоямыз. Остановить.